Петропольда Кикушинкай каратэден қала біріншілік өтті. 2016 жылға жоспарланған Қазақстан чемпионатына жолдама алу үшін 200 спортшы бақталастырды. Доданы тамашылаған тілшіміз толықтырсын. Татамидегі мұна екі балғының жастары небәрі 7-де. Оған қарамастан екеуде каратэдегі түрлі тәсілдерді жақсы меңгергендерін байқатуды. Бірнеше минут өтісімен ақ қызыл шлемгеген Талғат Мәркен қарсыласын тізе бүктірді. Маған ұнайды каратэ. Каратэға болады мынандай пояс берет, медаль берет. Жалпы спорттың кикушинкай каратэ түрмен айналысатын теріскейлік балалардың саны жылтанап артып келе жатқан көрінеді. Оның бір дәлелі бүгінгі қала біріншілігі. Атап айтсақ, бәсекеге солтүстік Қазақстан мен Көкшетаудан 6 мен 13 жас аралығындағы 200 каратэ шығатысып отыр. Олардың барлығы өз салмақ дәрежелерінде түрлі турнирлардың чемпиондары. Здесь новичков нет, здесь те, кто уже занимался. Қатысушылардың арасында жаңадан келгендер жоқ. Қатарларында спорттың бұл түрімен 8 жыл бойы шұғылданып жүргендерді кездеседі. Айта кеткен жөн, жалпы солтүстік Қазақстан облысында 1000-нан артық каратэші бар. Ал бүгінгі турнир республикалық сындарда өңір намысын қорғайтын шын мықтыны анықтау үшін ұйымдастырылды. Қорытынды бойынша барлық жеңімпаздар медаль және дипломдармен марапатталды. Олар енді 2016 жылы өтетін ел чемпионатына дайындалмақ. Ақбөпе Тәңірберген, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.